құрметті ұстаздар, бүгін сіздерге осындай кері байланысты қалай жасауға болатындығын үйрететін боламын. Оны меңгеру үшін видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыз. Бүгін сізге ұсынылып отырған firebox.com сайты. Бұл сайтта тек қана викторина құрмаймыз, сабақтың соңында алынатын кері байланыс ретінде де қолдансақ болады. Енді бұл жерде викторина құрудың екі түрлі форматы бар. Бірі интерактивті тақтада көрсете аласыз, екіншісі телефоныңызда осындай форматта көрінеді. Яғни, бұл классикалық түрде және беседа түрінде ұялы телефонда көрінеді. Бұл әсіресе жоғары сыныптарға кері байланыс ұйымдастыруға тест алуға мүмкіндігі жоғары сайт. Алдымен регистрация жасайық. Gmail аккаунтыңыз арқылы тіркелесіз. Бұл жерде ақылы нұсқаларын ұсынады, бірақ бізге ол керек емес. Нет, спасибо дейміз. Енді қараңыздар, создать викторину дегенді басамыз мұнда, немесе использовать шаблоны деген бар. Использовать шаблон дегеннің баратын болсақ, астында түрлі дайын шаблондар бар. Если у вас здоровый образ ждет, мне осылай етіп, біз егер биология пәніне қатысты викторин алатын болсаңыз, использовать этот шаблонды басып, осы жердегі сөздерді қазақ тіліне аударып алсаңыз болады. Бұл сайттың бір артықшылығын өтейін, қазақ тіліндегі кез келген сөзді оқи береді. Мұнда қазір жаңадан бір викторина құрастырайық, сабақтың соңында алынатын кері байланысқа қатысты. Ең бірінші осы жерде викторинаны құратын кездегі дата шығып тұрады, және мұнда тип шығады. Типте сіз бір сұраққа бірнеше жауап бере аласыз, және базовая викторина, еркін жауап, немесе бинарлық викторина, сондай сияқты типтерін викторинаның таңдай аласыз. Біз қазір еркін окошко қалдырамыз, оқушы кері байланыс алғанда жауап беретіндей етіп. Сондықтан викторина со свободными ответами дегенді таңдаймыз, және язык дегеннің ішінен біздің қазақ тілін табамыз. Міне, қазақ деген тіл создайте басамыз. Енді мында бізде викторинаға қатысты функциялар бар. Ең бірінші панель управлениені бассақ, жаңа создать викторину деген ең бірінші бетке қайтып келеді. Одан кейін настройкасы бар, одан кейін содержаниесі, темасы, және поделиться ссылка алуға арналған ответы, және статистикасын көрініп тұрады. Яғни біз кері байланысты ұйымдастырып, оған бірден оқушылардың толық сыныпқа қатысуын статистикалық мәлімет етіп алып алсақ та болады. Енді мында обратный, яғни кері байланысты ұйымдастыруға арналған формада оқушылар анкетаны толтырған қаласаңыз, да, нет деп қоясыз, немесе да, да болса, да деп, нет десе, нет деп қоясыз. Қазір біз соңында оқушылардың аты жөнін толтыруға байланысты арнайы графа қалдырғандықтан біз нет деп қойдық. Енді астында ең бірінші викторинаның басында сіз оқушыға қандай сөздің көрінгенін қалайсыз. Мысалы, қазір бастау түймесін басыңыз дейді. Мысалы, бастау түймесін басыңыз деген сөз тұра берсін. Мынау бізде ең бірінші бетте тұрады. Одан кейін викторинаның беттеріне өттік. Бұл жерде викторинаға жауап берген кезде оқушыларға дұрыс жауап болған жағдайда галочка, немесе бұрыс жауап болған жағдайда X деген символды көрсетесіз ба дейді. Егер көрсеткен қаласаңыз, да деп басасыз, немесе нет деп басасыз. Одан кейін әр бір сұрақтан кейін сіз оқушыға қысқа түсіндірме қалдырасыз ба, онда да деп басасыз, нет деп тұра береді менде. Және де оқушы сауалдарға жауап берген кезде ограничение қалдырасыз ба, мысалы мында 30 секунд деген сияқты қойсаңыз болады. Мен қазір ешқандай секунд қоймаймын. Және де мында викторинаға арналған изображение таңдасақ болады. Осыны басатын болсақ, изображение таңдауға болады, бірақ әрине ол ақылы нұсқасында. Біз ол жерге тиіспейміз. Одан кейін біз сұрақтарымызды қоятын бөлімге келіп жеттік. Бұл жерде біз сұрақтарымызды кездейсоқ реттілікпен орналастырсақ болады. Астында жауап беріңіз дегенге, енді мен викторина болғанда свободный болғандықтан ешнәрсе жауап жазбаймын, осылай қалдырып кетемін. Одан кейін екінші сұрақ: бүгінгі сабақтың қай тапсырмасы қиын болды? Оқушы жазады екінші тапсырма, үшінші тапсырмасы деп. Келесі тағы бір сұрақты қою үшін плюсик батырмасын басамыз. Бүгінгі сабақтың қай тапсырмасы жеңіл болды? Оқушылардың деңгейін тексеруіміз қажет, иә? Одан кейін тағы да плюсик батырмасын басамыз. Өзіңді қанша балмен бағалайсың?
осылай жаздық, оған да жауап қалдырмаймыз, болды. Енді осыдан кейін, астында оқушылар сұрақтарға жауап берген кезде проходной бал ретінде қарастыруға болады. Проходной балын жазып қойсаңыз болады. Енді біз мында кері байланыс ретінде ұйымдастырып отырғандықтан қазір мына сайттың мүмкіндігін ничего деп қалдырамыз. Және соңында егер викторинаны сіз сыныпта өзара бәсекелестік жарыс түрінде ұйымдастырып алсаңыз, әрине мында құттықтаймыз, сіз жеңімпаз атандыңыз деген сияқты сөзді қалдырсаңыз болады. Мында қазір біз енді кері байланыс ұйымдастырып жатырғандықтан мында мен сабаққа қатысқаныңа рахмет деген сияқты сөйлем жаза салдым. Одан кейін форма обратной связи, яғни кері байланысты толтырғанда оқушыдан нені сұрайсыз? Электронды почта керек па? Керек емес болса, галочка алып тастайсыз. Тек қана мен қазір имя дегенді қалдырайын. Атын ғана жазып қойсын. Және бұл викторина түрінде ұйымдастырсаңыз, оқушылар төмен ұпай алған жағдайда қайтадан орындау мүмкіндігін беретін болсаңыз, онда повторит попытку дегеннен да дегенді бастаңыз болады. Мен енді қазір баспаймын. Болды, менде дайын болды, соңында рахмет сізге деген шығады мында. Мен жаңа мында свободный окошко таңдағандықтан мында ответ 1, ответ 2 деп тұрады. Енді предварительный просмотр деп төменгі жақтан қарайын. Бастауды басатын болсақ, бүгінгі сабаққа көңіліңіз толды ма деп оқушыға интерактивті тақтада шығатын түрі осындай болып тұрады. Қайтадан келеміз, жауап тастап, X-ті басамыз да, мында тұрған жерге келіп, өзіңді қаншай дегенді жөндейміз, қанша балмен бағалайсың деп. Бізде барлығы дайын болды. Енді мына темаға барған кезде біздің интерактивті тақтамызда осындай сары түспен көрсетіліп тұрады. Егер сіз оны қаламасаңыз, мында өзіңіз изображение таңдасаңыз болады. Яғни мына жерде изображение дегенді басасыз. Осы жерден мынаны басқанда сіздің компьютеріңізден қандай да бір изображениені қойып беретін болады. Одан кейін мында біз цвет текст мына жерде ақ түспен болып тұр және фонды таңдасақ болады мында, және баннерді таңдасақ болады түсін, мысалы қызылға, және де мында кнопкаларында түсін таңдасақ болады. Өзгертеміз барлығын, мына жерде прозрачность беріп, осылай барлығын өзгертсек болады. Мындағы баптаулардың барлығын өзіңіз қалағаныңызша толтыра бересіз, осылай мен қалдырдым. Так, төменгі жаққа келетін болсақ, далее поделиться деген тұр, осыны басамыз. Сол кезде осындай сілтеме шығады. Мынау бізде, мына жерде классический деген, ол бізде интерактивті тақтада компьютерде көрінетін нұсқасы. Міне, предварительный просмотр қасына баратын болсақ, осылай бізде интерактивті тақтада осылай көрініп тұрады. Қазір бастау түймесін басыңыз, оқушы басады бастауды. Бүгінгі сабаққа көңіліңіз толды ма? Әрине дейді да, мысалы. Енді бұл бізде компьютер деген нұсқасын қарастырдық. Ал енді ұялы телефонда ол қалай көрінеді, я? Міне, беседа деп тұр төменгі жақта, бөлек сілтеме берген оны. Осы жерде предварительный просмотр дегенді басамыз. Мынаны жауап тастайық. Қазір бастау түймесін басыңыз деп ұялы телефонда осылай көрініп тұрады. Диалог беседа түрінде бастым. Бүгінгі сабаққа көңіліңіз толды ма? Иә. Бүгінгі сабақтың қай тапсырмасы қиын болды? 4-ші мысалы. Бүгінгі сабақтың қай тапсырмасы жеңіл болды? 1-ші. Жіберіңіз батырмасын басып отырамыз. Өзіңді қанша балмен бағалайсың? 7. Атың дейт, мысалы, қарлығаш. Жіберіңізді басамыз. Сол кезде рахмет сізге деп шығады. Енді біз барлығын екеуінде толтырып болдық. Болғаннан кейін біз ответы дегенді басамыз. Сол кезде бізде екі оқушы толтырған қарлығаш, сандуғаш деген. Енді біз оны жүктеп алсақ болады. Мында міне датасы, имясы, результаты, время завершениесі барлығы тұрады. Енді скачать дегенді басатын болсақ, Excel форматында осы кері байланысқа барлығы қаншалықты жауап берді. Қай тапсырмадан қиналды бала, қай тапсырма жеңіл болды, оқушы өзін қанша балмен бағалады деген сияқты мәліметтердің барлығын толық қарай аламыз. Бұл бізде онлайн оқу кезінде де, офлайн оқу кезінде де ұйымдастырыла беретін кері байланыстың түрі. Сонымен бүгінгі ұсынған Firebox сайтында жасалған кері байланыс сізге пайдалы болды деп білемін. Бүгінгі сайттың мүмкіндіктерін сабақтарыңызда қолданып көріңіздер, кәделеріңізге жарасын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, шабыт сыйлауды ұмытпаңыздар. Дамушы әріптестерді каналға шақыра жүріңіздер.